Basta kemşilik, katilik deyip aytsak da bolat. Bul bizdin kazirgi memleketimizdegi bir katty beleng alıp oturgan, orun alıp oturgan ol sıbaylas jemkorlık meselesi bolup. Bul memleketimizdin kalıptasuuna, ertengi kününe senimdi boluuna, damuuna, bolaşak urpaktarımızdın osu ertengine senimdi boluuna ülken orasan ziyan keltirip otur. Омархан Нұртайұлы Өксікбаев, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, экономика ғылымдарының докторы, әр жылдары Қазақстан Республикасы қауіпсіздік кеңесінің хатшысы, республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы қызметтерін атқарған, құрмет, парасат ордендерінің иегері. Адамзат қателігі. Жалпы адамзаттың тарихына терең үңілетін болатын болсақ, әрине көптеген қателіктер де болды, артықшылықтар да болды. Соның бірі мен осы бейбіт құмар адамның соғыс құмарлығына таң қалатындығым. Былай қарасаңыз, осы бейбіт таң сайтын сол бейбітшілікті көп айтып, әнде шығарып, осы ертенен кешке дейін сол бейбітшіліктің жолында қызмет ете жүріп, бірақ екінші жағдан сол билікке келгендер соғыс құмарлықты қатты осы дамытқандығы, қаншама адам, жазықсыз адамдар жапа шегіп, осы өмірден берерінен жетпей кетіп атқандығы. Мен бір цифр айтқым келеді, мен енді кішкене экономист болғаннан кейін былай санаймын. Болжам менен бүгін таңда әлемде осы мынау қорғаныс министрлігі дейді, әскери саласын сақтау үшін әлемдегі барлық мемлекеттер 11 триллион доллардан артық ақша жұмсайды. Ал егер соншама қаржыны біз қазір бейбіт бағытқа жұмсайтын болсақ, бейбіт әлеуметтік халық адамның әлеуметтік мәселесін шешуге жұмсайтын болсақ, сонда қаншама дүние шешілген болар. Адамзаттың дамуына, бұл адамдардың осының жағдайының жақсаруына, анау Африкадағы аштан өліп жатқан адамдардың алдын алуға, мынау босқын болып жүрген адамдардың тұрақты өмір сүруіне, мына жетіспей жатқан күйсіз жүргендердің мәселесін шешуге қаншама дүние жасалған болар. Міне ресурсымызды біз қай жаққа жұмсап жатырмыз. Енді бір айта кететінім, мынау Біріккен Ұлттар ұйымында 186 ма жаңағы мемлекет тіркелген, соның екеуінде ғана мынау соғыс министрлігі бар. Қалғандарының бәрінде қорғаныс министрлігі. Мына қараңызшы, таңғаларлық жағдай. Бәрі қорғанады. Бірақ барлығында сол қорғаныс министрлігінде қарсы шабуыл беретін қару шығарады. Бұл тептігі қарсы шабуыл бергенде бұл өзінің ғана жерінде емес, жаңағы анау космос арқылы да шабуыл жасайтын қарулар шығарып отыр. Сонда бұл кімге шабуыл жасамақшы? Қорғанатын қару емес қой жасап отқаны. Мен осы адамзаттың бір үлкен зор бір қателігі де, бұл артықшылығы да, бұл өзі адамның миына қонбайтын дүние деп айтсам болады. Бұлай кете берсе, түбі тағы да бір үшінші жер шарының бір жағы соғысына барар қақ. Өйткені оқталған мылтық бір тарс етпей жатамайды. Оны білесіздер. Ал бізде қазір оқталып тұрған дүние көп. Ракетада оның басына байлап қойған ядерлық жағы атом бомбасы да бәрі, оның барлығы қазіргі таңда сол жиылған дүниенің барлығы жер шарын шүрет жоқ қылып жіберуге жарайды. Егер соның барлығын қазір бір сәтте жаңағы қосатын болсақ, бүткіл жер шарын үш рет жоққа жіберуге болады. Сонда қауіп бар.
Sonda... Bugün tanda 8'den astam memlekette atom karuu var. Olardın barlığı bir-birinen aytat biz birevge şabul jasau üçin emes, özümüzge korganış üçin istep otırmız. Bırak ol öz elinde sol atom bombasını jarmaydı koy ol. Tüsünesiz be? Ol atom bombası öz elinde jarsa öz elin kırtat, öz kalkın kırtat. Ол басқа елді жару үшін ұстап отыр. Басқа елге шабуыл жасау үшін жасады соның барлығын. Тонты бұл логикаға сыймайтын дүние. Ал сөйте отырып біз айтамыз, біз қорғанып отырмыз, біз ешкімге тиіспейміз деген саясат айтады. Ол қалай сонда кімді алдайды? Кімді алдайды? Қазір енді қайтадан гонка кетті. Енді одан тысқары енді қазір гипер жылдамдықтағы raketalar жасауға жолға алды. Ал енді сол қаражаттың барлығы оған миллиардтаған доллар ақша кетіп отыр. Сол мемлекетінде шешілмей жатқан әлеуметтік жағдайға жіберсе, қанша дүние шешілер еді. Америка жетілген ел дейміз. Жетілген елдің 50%-на жуығы қара нәсілділер, осы елінде 55% қара нәсілділер. Соның 50%-на жуығы олар жаңағы тұрақты жұмысы жоқтар. Олар жаңағы деңгейлі өмір сүрмей жүргендер. Соның 40%-ға жуығы жаңағы немен айналысатыны белгісіз. Ресейде осыншама жағдайына қарамай, экономикалық жағдай белгілі, асып басып атқан ештеңесі жоқ. Сөйте отырып, ол қаншама қаржысын жаңағы қару-жарақты жетілдіруге жіберіп отыр. Біздің өзімізде, мысалы, біз қазір 300 миллиардтан астам ақшаны осы жағы қорғаныс министрлігіне ұстауға жіберіп отырмыз. Бізде де әскердің қару-жарақты жаңартуға орасан зор қаржымыз шығып отыр. Бұның барлығы кішкене болса да еліміздің шекарасына тұрстайық деген дүние. Бізде енді біреуге тиісетін қауқар жоқ. Бізге анау басқа терроризммен айналысатын солардан қорғанып елімізді сақтайтындай сондай жағдай болсын деп ұстап отырмыз. Ал енді басқа мемлекеттердің жаңағыдай жетілген мемлекеттердің осы қорғаныс саясаты бүгін таңда адамдарға қауіп төндіріп отыр. Мен бір өзімше бір мақал шығарып едім. Мынау есеп комитетінде жүрген кезде. Мынау есепсіз дүние болмайды, бақылаусыз байлық болмайды деген. Бұл қайдан шықты дейсіз ғой. Бүгін таңда әр нәрсенің есебі болу керек. Бірінші, біз неге жүктелеміз, есепке жүктелеміз керек. Барымызды білуіміз керек. Сол бардан сосын анау старт болу керек. Мощностьті, потенциалыңды бәрі жинақтай отырып, енді қайда секіруге болады? Қандай биікке секіруге болады? Қай жерге жете аласың осыны мына секіруіңменен? Деген болжам бізде нақты болу керек деп ойлаймын. Біз енді стратегиялық бағыттарды жасадық та, өздеріңіз білесіздер, 20-30 деген стратегиялық Қазақстанның даму бағдарламасы болды. Одан кейін 20-50 дегенде болды. Біздің мына 30 жетілген мемлекеттердің қатарына қосыламыз дегенде біздің жаңағы болжамдарымыз жасалынған. Бірақ кейбір олардың нелер сатыларына жетсек те, түбіне дейін жету мәселесін соны жаңағы анықтап, анығына жаңағыдай барымызды саралап, соған келтіріп баға берген ешкім жоқ. Әлде де болса соны айтуымыз керек біздің қаншамыз жеңгенге жеткенімізді. Біраз соның көрсеткіштері бүгін таңда іске асты және орындалыпты. Бірақ басты біраз бағыттары әсіресе ол енді әлеуметтік саясатқа келген кезде кешеуілдеп қалды. Ал соның барлығын жинақтап біз бір комплексті жүргізетін болсақ, сонда осы бір жағынан шығып атқан шикі істелмей жатқан дүниелеріміз өзіндік бір жаңағы шешімін тауып жатқан болар еді. Өйткені қаржы біреу, бюджеттің біреу. Ал енді соны тоқайластырып отырып, осы әр саясатына, әр саласына қалай жеткізуіміз керек, соны біз білуіміз керек.
Al ol için biz terең зерделеуimiz керек. Негиздеме болу керек. Бизде қазір мына нұрлы жер бағдарламасы бар. Өте жақсы бағдарлама. Оның басты идеологиясы мына халыққа жұмыс тауып беру. Tek 2020 жылы осы бағдарламаға 1 трлн 80 миллиард ақша жұмсалып отыр. Көзделген қазір соның деншілігі жұмсалды. Ал енді сол ақшаның деншілігі неге? Енді өңір-өңірге бірінші жол салу, ауылдарды абаттандыру, үй салу, кейбір кәрістерді канализацияны. Соларды жөндеу, сондай сияқты мәселелер. Бұның бәрі сезондық жұмыстар. Сезондық жұмыстар, ол сезондық жұмыста көп болса, ол адамдар бізде 5 ай жұмыс істейді. Қалған 7 ай ол не істеу керек? 7 айына біз қандай жұмыс тауып береміз? Ол сол жалғасып атпайды, өйткені қыстың күні ол жұмыс жүрмей қалады. Соны біз тұрақты болу үшін сол қаражаттың жартысын бәрін немей қояйын, жартысын, өйткені абаттандыру, жол салу бәрібір керек, оған біз ақша бөліміз де керек, және ол жасалынуы да керек. Жартысын біз өңірлерде, сол перспективасы бар ауылдарда бір тұрақты жұмыс болатындай өндіріс мекемесін, өндіріс базасын бірдеңке салсақ. Тұрақты сөздерін не потенциалы бар? Кірпіш өндіруге бола ма? Жаңағы жүнді түтіп жаңағы көрпетігіге бола ма? Немесе жаңағы құс өсіріп сөздерден жұмыртқа алуға бола ма? Ет өндіруге бола ма? Біз тұрақты жұмыс болатындай жағдай жасауымыз керек. Біздің азаматтарымыз сонда ертеңгі өміріне сенімділік ұялайтын болар еді. Ол тұрақты табыс тапқан болар еді. Түсіндіңіз ба? Бүгін таңда біздің барлық әлеуметтік мәселеміздің бәрі тондап атқаны тұрақтылық жоқ табысында. Тұрақтылық жоқ. Өйткені бүгін бар, ертең жоқ. Бүгін тапқанына сол жағы ол кішкене болса да әтер нан тауып бір қарын тойдырады, бірақ ертеңгі күнге оның табысына сенімділігі жоқ. Ал кеңес заманында мен мысалы енді бір тағы да бір соны мақтайын деп отырған жоқпын. Ол кеңес заманында кемшіліктер көп болды, қателіктер көп болды. Бірақ сол кезде ол жерде тұрақты жұмыс болды. Тұрақты жұмыстан тұрақты табысы болды. Тұрақты табыстан ол 100 сом алса 10 сомын қалдырып отырды. Ертең күнге телевизор сатып алам, немесе жаңағы кір жуғыш машина сатып алам деп. Бүгін таңда ол ештеңе қалдырмайды. Өйткені тапқан табысын күнделікті жаңағы шығыны менен кетіп қалып отыр. Ал ертеңіне оның жаңағы сенімділігі жоқ, тағы табысы бола ма, болмай ма. Міне біз басты саясатты сол тұрақты жұмыс беретін жағдайға бұруымыз керек. Және бұны қателік деп айтқым келмейді, бұл кемшіліктер осы мәселені алысқа зерделемей, жақынды ғана ойлап отқандар. Түсіндіңіз ба? Бүгін ғана осы мәселені шешіп, бүгін ғана осы бір басайық мына халықтың осы бір жаңағы ой ашуын, бүгін осы жұмыс тауып беріп осыны шеше салайық деп. Ну бұлай істей беруге болмайды. Өйткені халыққа тұрақтылық керек, халыққа сенімділік керек, халықтың ертеңгі өміріне өзіндік бір жаңағы тұрақты табысы болатын жағдай болу керек. Сонда ол елде даму да болады, сол елде өсу де болады, сол елдің халқының еңбекке бір жаңағы бетбұрысы дұрыс болады. Қазір бүгін жол жөндедің, ертең бардың да жаңағы кәріс жөндедің, үшінші күні барып үй салдың, сенің тұрақты жұмысыңның кәсібі де шыңдануына мүмкіндік жоқ. Түсінесіз бе? Ол әртүрлі жұмыс жасағаннан кейін ол бір жұмыстың мен маманы болу керек. Сол жұмысты жаңағы түбіне дейін жетіп жаңағы меңгеру керек. А біз оған ондай жағдай жасай алмай отырмыз. Ол бүгін күрек ұстайды, ертең тырма ұстайды, үшінші күні ол жаңағы балға ұстайды. Балға ұстайды. Екінші бір күрделі дүние, тағы да айтқым келеді, мынау байлыққа ие болу, барға ие болу. Жаңағы бақылау деп отырмын ғой. Біз мынау еліміздегі бар дүниенің тізгінін
kolumuzda elde de tolukkan tutayamay oturmuz. Sonu kolga alı gürük. Mına baklaşı bizde organ köp kazır. Tek seruşu organ da köp. Tergeuşu organ da köp. A bırak sonçama organın içinden jağı, bir turaqtı osı bir baylıktın osı kayınçalıktı jağı aşık ekendigin, jeralı eken jäne nığız kolda ekendigin körsötüp süyrettip beretin bir organ jok. Bas baklaşı organımız esep komitetim, menin özüm jakın komitet. Bugün taŋda şın aytsa kişkene jumısı da awtıp ketti onun. Ol tiyimdilik baklawyna ketip kalıptı. Al endi naqtı mınaw karşılık, mülüktük, saktalımı memleketin dünyasının soğan gününüzde baklau bizde olmaya kaldı. İşki baklau olsun, jağı, hükümetin baklau komiteti olsun, bunların bärliği özü jağı jeñil jolmen ketip kaldı. Esептік standarttardın baklauın alat, etet bütet, al nahtı mına dünyanın baklau olsa olmaya kalıp atır bizden geldi. Sonu hazır kolga alı gerek de bizim oylayım. Ötkeni biz en bastı bakılağımız bizden mına memleket dünyası saktalı mı? Talan tarajıga tüskönjek mi? En bastı bakılağı sodan bastalı gerek. Sosun barıp tiyimdilik bolsun, sosun barıp eseptik jağı körsetkişlerin üylesimdiligi bolsun, basqa auditin jasay bersin. Osını men birinşi aittim, kazir de sonu hükümet özü dur şalgı koyu gerek de oylayım. Ütkene baklausuz baylık bolmaydı. Baylık bolmaydı. Baklau boğan jerde kaymığa dadam. Tartınat, ustap ketkenge, salıp ketkenge kaltasına, nemese süretip ketkenge. Baklaudu biz dur şalgı koyumuz gerek. Және қазіргі осы шығып атқан фактілерде де көрініп отыр. Талан тараж бар. Өйткені есеп дұрыс жолға қойылмаған. Есепшілердің өзінің қазіргі деңгейінің өзі төмен түсіп кетті. Және осы жерге келгенде айтамын мен мысалы біз есепті біз осы әлемдегі бірдеңкеге ұмтыламыз деп осы дүниежүзілік банкі менен жағы солардың консультациясын осы табжытпай орындаймыз деп. Неге орындаймыз? Өйткені олар бізге жағы несие береді. Сонысына қызғамызда солардың подкозырегі алып орындап, қалқаралық стандарт енгіздік бухгалтерлік есепте. Қазір сол бухгалтерлік қалқаралық стандарт қате екені көрініп, Ресей өзінің бұрынғы кеңестік замандағы есепке қайтып оралды. Англияның өзі бастамасында тұрған осы халықаралық стандартты жасаған Англия қазір сол біздің бұрынғы стандартымызға келді. Ана халықаралық стандартты алып тастап, бүткіл елін түгел жаңа қайтадан сол бухгалтерге есепке келді. Өйткені ана жүйенің дұрыс емес, теріс екендігін және ол толыққанды ашық емес екендігін және оның көптігін кемшілігі бар екендігін көріп. Сондықтан бізде осы мәселелерді қолға алатын маман болу керек және осыны көзі ашып көру керек. Өйткені бұл салаға келген кезде көбісі айтады, қой сол есеп деген немене, басқа деген немене, есептемесең қайдан білесің ең біріне жауап екенін. Яғни есептемесең сен ертең немен жұмыс жасайтыныңды қайдан білесің? Неге сен негізделуің керек, неге сен сүйенуің керек, соны білмейтін болсаң сен қалай сен бірдеңке жоспар жасайсың? Барлығы да сол есепте болу керек. Өйткені есепсіз дүние болмайды. Есепсіз дүние болмайды. Қараңыз, біз мысалы мына өңірлерге қаражат төлейміз. Халықтарға жаңағы мысалы мал өсірсе, сол малдың жаңағы кішкене болса да сапасы болсын, соның өнімділігі болсын деп субсидия береміз. Ал субсидия берген кезде сен ол 100 бас деп көрсетеді. Ал нақты қолында 80 бас болатын болса, 20 басқа ол артық субсидия алады ғой. Ал сол үкіметті тонаған емес пе? Сөйтіп те тоналып отырмыз. Бар ондай фактілер. Бар ондай фактілер. Мысалы, статистикаға жүгінетін болсақ, тағы да жағы не бар, не жоқ деген шығады ғой. Республикамызда оқушылардың санын алатын болсақ, сол оқушылардың санына қараған кезде бізде 500-1200 орындық мектеп артық деуге болады. Өйткені анау малы комплектіне дейді ғой, толық комплект емес мектептер көп. Мысалы
500 орындык мектеп бар, ошо жерде 50 ак бала окуйт. 450 баланын бостур. А керисинче энди бизде 100'ден аскан 3 сменлик мектеп бар. 200'ден аскан жагы соноо 20-жыл самандык саман менен салган мектептер бар. Солардын баары жаңартуу керек. Өткөн жерде балдар окуп атыр. Олай карасаңыз, биз жагына мектеп салуудун шеги жок. Ал бир жагына карасаңыз, мына жакта ана капиталды салган стандарт менен мектеп толмой отур. Мына осы да жагы не бар, не жок жана сосын аны калай жоспарлоо керек, жана не менен биз аны жагы реттеуибиз керек дамуу үчүн. Акшаны шаша берип сала берсек, сол мектептин бир маселеси Семей каласында мисалы сондай 3 сменлик мектеп болду калаанын ортосунда. 3 мектеп болду. Сол жерде мектепке акча сурайт кала. Республикалык бюджет акча берет 1200 орундук мектеп салууга. Бирок кала сону салатын кезде сол жерден мектептин орнун таппайт. Орун таппайт да 16 Эртистин башка жагалауна салат. Ол каланын шетинде ол мектеп. Ол жерде жагы 8 орундук мектептин өзү бос тур. 400 ак бала окуйт. Сонун жанынан барат да 1200 орундук мектеп салат. Ким барат оган? Күлкүлү ма? Күлкүлү го. Ол мектепте соган баратын бала таппайт. Мен айтам, кай энди кешириңиз, кай жериң менен ойлодуң мынаны? Мына мектеп сагында аны калаанын акимине да айтабыз. Ойлонбойсуңдар мы мынаны энди? Ал энди калай толтурасың? Ол кезде Бердибек Сапарбаев мен оган звондадым көрүп, энди аны мектеп сонда калдырабыз ба, көмүп тастайбыз ба энди? Бомба жарып, бомба салып жаптысак энди бошко эч ким бармайды, окумайды энди деп. Содан амал жок. Сол мектепте ана Назарбаев интеллектуалды мектептер ассоциациясына берип, сөндү казыр эди автобус менен балдарды сол жерге сол мектепке тасып окутуп отур. Канчама шыгын, канчама жагы. Ана маселе әлеуметтік маселе, ана жердеги ишмендик проблема шешилген жок. Сол алып мен калды. Мен осындай күлкүлү жагдай да бар. Негиздеменин толуккандуу болмогондугу, бар дүйнөнү санай билмегендиги. Бар дүйнө дегеним, мисалы жаңгы жерде энди мектеп салуу керек, ал жерде жер бар мы, жок па? Стройплощадкаң болду мы? Сен дайындап барып акча сурамайсың ба? Дайын болмой туруп неге акча сурайсың сен? Сен проблеманы чечкен жоксуң ана жерде. Аны жоопкерчилиги жок. Түшүндүңүз ба? Мен осындай маселе жерде енді ондай дүниенің барлығын тере білетін болсаңыз, толып отыр. Иә. Мысалы, біз бір кезде ауылды суландыру керек дедік. Бәрін суландыра бастадық. Суландырдық та, су беретін кезде ауылдың адамдары жаңағы сол суды ішпей қойды. Алмай қойды. Қазірде бар ондай факты. Себебі ана берген судың бағасы қымбат. Ауылға литрі жаңағы кубы литр деп қой, кубы 50 кейбір ауылда 1000 теңгеден асып кетті өзіндік құны. Иә, оны жаңағы субсидия беріп, оны 100 теңгеден түсірді. Кім алады 100 теңгеден жаңағы кубы? Ауылда өздеріңіз білесіздер, суды есептемейді. Мал суғарады, үйтеді, бүйтеді. Ал соны олар алды да баяғы өздерінің ана колонкасын қаздырды, сонымен су ішіп отыр. Ал сол су, ол тазармаған су, ол су денсаулығына зиян су. Бірақ соны ішіп отыр. Өйткені анаған төлейтін ақшасы жоқ. Міне соны есептеген кезде, міне қазір енді біз осы парламентте депутаттық инициативамен көтеріп, осыны бір белгілі нормативке келтіретіндей бағаны біз енді ұсынып отырмыз. Біз оңға дейін үкімет осыған көнбей отырды. Ақша жоқ, ондай жоқ, жергілікті бюджет өзі шешу керек деп. Біз енді соны республикалық бюджеттің көмегімен шешетін жағдай жасап отырмыз. Қазір сол заң осы бұйырса жақында шығып қалады. Сөйтіп өңірлерде бір стандарт болсын. Өйткені қараңыз, мысалы Алматыда, Нұрсұлтанда бір кубы 17-20 теңге болатын болса, неге ауылдықтар 50 теңге төлеу керек? Олардың табысы көп пе? Олардың табысы ондай көп емес. Бір жағынан олардың сосын жағы шығыны да көп. Айтып отырмын ғой, мал ұстап отыр қорасында, оның малдың өзін су ішпей ме екен? Иә. Есігінің алдында бір түп ағаш еккісе де оны суғармай ма екен?
Осының барлығын ескеру керек деп ойлаймын. Я. Сондықтан осы мәселеде жаңа толық терең зерделеуден шығатын мәселелер. Бағдарлама жасадық па? Жан-жақты ойлауымыз керек. Қалай? Не болу керек? Енді екінші мәселе сол суды бердік. Ал су менен енді су келгеннен кейін ағып тұрғаннан кейін ол судың енді отходы да бар ғой. Кәріске кететін жағы. Ал енді ол су қайда кету керек? Ана жоспарлардың ішінде канализация салынбаған. Қазір енді оның барлығы көшеде есікке алдында сасып сүйтіп төгіліп отыр. Неге біз сондай стандартты қарамаймыз? Міне тағы да бір кемшін дүние. Бағаяғы Шерхан ағам айтқандай, бір кем дүние деп. Бізде мынау ауыс күйіс көп. Тұрақтылық жоқ. Мына басшылардың өздері командамен жүру бағы. Біз мемлекеттік қызмет туралы заңды қатаңдаттық, халыққа келтірдік, жаңағыдай командамен жүру деген тоқтату мәселесін де қарастырдық. Мүмкіндігінше солардың жаңағы осы бір-бірінің соңынан шүбіріп жүруді тоқтату керектігін де айтып, ол жерде де нормаларды қалып, бәрібір ана адамға жұмыс істетпейді, бәрібір ол адам сол өз еркімен кетуге мұқтаж. Кететті оның орнына жаңа келген адам ана жұмысты игергенше ол көп дүниенің, көп ақшаның ізін жоғалтып аламыз. Міне осы мәселе біздің қателік. Команданы жаңағыдай қуғанды осы мүлдем тоқтату керек. Өйткені бұл тұрақтылық жоқ жерде кәсіптілік болмайды. Кәсіптілік болмаған жерде онда ана жұмыстың сапасы да болмайды. Мен осы мәселені мен енді қатаң айтқым келеді. Себебі сапа болмаған жерде әрине кемшілік, қателік толма жатқан дүние ертеңгісін сосын ол кемшілікті қайтадан түзету керек болады. Ол кемшіліктің орнын жаңа толтыру керек болады. Ол қаржылық шығындарға алып келеді. Міне осы мәселелер бізде болып жатыр. Жемқорлық енді ол біздің елдің бір ауыр дерті. Ең бір барып тұрған біздің осы мемлекетімізді артқа тартып тұрған осы үлкен зиянкершіліктің біреуі деп айтсам болады. Қазір қарап отырсаңыз, осы жемқорлықпен күреспейтін орган жоқ. Бәрі күресіп жатыр. Қоғамдық кеңестер қаншама бар. Мен өзім мысалы Нұр Отан партиясының қоғамдық кеңесінің төрағасымын. Жемқорлықпен күресу, жемқорлықтың алдын алу бағыты бойынша. Сол сияқты әр партияда да, әр қоғамдық кеңестерде де бар. Тіпті тек жаңағы мемлекеттік емес толып отыр талай. Ал бірақ нақты іс-шара жоқ. Неге? Өйткені бұл жерде біз басты мәселе, мен өзім ойлаймын, осыған көзқарасты әлде де дұрыс қалыптастырған жоқпыз. Анау жемқорлықты соттай бастаса, мүсіркей бастаймыз. Ойбай, обал балдау, ана байқұс ана қыруар бала шағасымен сотталып кетті деп. Ал оны керісінше қоғам болып айыптау, лағынет атқыр, сен осыншама жаңағы зиян келтірдің, осыншама сен мындай жаңағы теріс неге бардың деп айту қоғамда жоқ. Біздің халық аяугершілік өзі. Содан да шыққан шығар енді біздің заңымызды, біз кішкене либералды жасадық, оларды ойбай мына қоғамға зиянды адам емес қой, бұларды біз қаржылай онда айыптайық. Қаржылай айыптадық, 60 есе жаңағы алған қаржысынан жаңағы артық штраф салдық. Ұялған ешқайсысы жоқ, қорыққан ешқайсысы жоқ, миллиардтап жаңағы қайтарып та жатыр кейбіреулер, бірақ қойып атқан жоқ. Не сонда? Жерде сонда бізде мынау заңменен жолды шешудің орнына заңды айналып шешу оңай болған сияқты. Жерде екі жақ бар. Беруші бар, алушы бар.
Birinci, беруші неге береді? Ол беруші ана заңды жолмен жүргеннен көрі, мына бір күнде мынаған бере салып, мәселесін шеше салайын деп. Значит, оған сол беріп отқанды кім неге беріп отыр? Айталық мына жол сап отыр, ана асфальтты. Ол сол берген ақшасына сол жолдың асфальтының қалыңдығы кемейді. Өйткені ертеңгі басқа табыс табатын жол жоқ қой. Сол ана менен үнемдеп қайтарады ақшасын. Ал енді оның миына келе ме келмей ме, ана жол ертеңгісін бұзылады. Бір шұңқыр болып, сөрден соның баласы келе жатып, соған апатқа ұрынуы мүмкін деп ойлана ма? Вот біз соны санасына адамдарымызды жеткізе алмай отырмыз. Коррупциясы төмен деңгей мемлекет қазір Финляндия. Сонда айтады гір, сіздің халқыңыз бір нәрсені түсіну керек. Мен сұраймын ғой гір, қалай сіздер осындай деңгейге жеттіңіз? Сіздің халқыңыз сол халқыңыз дейді, өйткені алып отқанда, беріп отқанда бәрі халқымыз ғой енді, бүтін еміз. Сіздің халқыңыз бір нәрсені түсіну керек дейді. Анау беріп, мынау алып отырған кезде ол ақша өзінің қалтасынан беріп отырған жоқ. Ол ана жобадан алып беріп отыр. Ана жоба сіздің болашақ балаларыңыздың дұрыс өмір сүруіне кепілдік беретін жоба. Мектеп болсын, жаңағы басқа болсын, не больница болсын, немене жол болсын басқа. Сіз сол болашағыңыздың ақшасын жеп отқаныңызды білуіңіз керек. Соны ана халқыңыз түсіну керек алып отырушылар дейді. Мен айтқан болар едім, біз соны халқымызға сіңіруіміз керек мейімна. Мемлекеттік қызметкер болсын, беруші болсын, басқасы болсын. Содан біз мәдениетті қалыптастыруымыз керек. Енді Голден Мейер айтқан, сіз мемлекетіңіздің тез дамып, сол халқыңыздың өзінің мемлекетін сүйгенді қаласаңыз, ең бірінші сыбайластықпен күресіңіз. Ал сыбайластықта ең бірінші шарт не болу керек дейді? Сыбайластық жемқорлық болды ма, ол мемлекетке төндірген қауіп. Қатер болып саналу керек. Ал енді сол сыбайластыққа ұрынған адам, ол сол мемлекеттің сатқыны болып саналу керек. Түсіндіңіз ба? Не деген баға? Сатқын. Ол түсінде сатқын ғой. Сізді сатты, мені сатты, бала-шағасын сатты, бәрін сатты. Ол мемлекетті сатты. Өйткені ол анау мемлекеттің ақшасын тонап отыр. Ол ана берген адамның ақшасын тонап отқан жоқ, тағы да айтамын. Ол ана мемлекет, ол жекеменшік там маңдай терімен тапқан ақшаны ол өліп бірісіді парары қып бермейді. Ол жаңағы ана тендермен отырмаған ақшасынан жаңағы беріп отыр, мемлекеттің ақшасынан. А ол беріп отыр, себебі ертеңгісін білет сөзден кем кеттік жасап, бір метрін толық салмай, сөйтіп отып ана ақшасын орын толтыратын. Мен ол сатқындығы емес па? Сатқындығы емес па? Мен осы сатқындықты біз халыққа түсіндірсек, сол сатқын деп біз танитын болсақ, және сол Голден Мейер айтқан, жеті поколениесіне дейін солай айту керек сатқындардың ұрпағы деп. Қатаң ғой, ұрпағының айыбы жоқ, бірақ сонда ана тоқтайды деген әңгіме бар. Мен де кейде соны айтам, мүмкін бізде соны заңды енгізуіміз керек шығар деп. Мен көп жыл тексеруші болдым. Егер бергенін ғана алса, мен мүмкін бүгін миллионер болар ма едім. Бер деп емес, бергенін алсам. Болды. Маған ГАЗ-24 Волганы 87-ші жылы аппақ Волганы алды, әкеп беріп алдыма қойған. Мен кілті мен едім. Егер мен соның бір беріп жүргендерін алсам, мүмкін мен мынандай деңгейде жүрмегенде болар едім. Мүмкін кім біледі, енді сотталып кетер ме едім, елі немесе бұл деңгей емес, маған мысалы жағы сол дүниенің деңгейінде жүрген болар ма едім. Мен өзімді тазамын деп есептеймін. Мен ешкімге қолыма мен осыншама пара алдым, осытып мен байдым деп айтамын. Өйткені байсам, мен мысалы дүние жисам, мүмкін кім біледі, мен біраз әсерден жасап алатын. Менің қызметім соның төңірегінде болды. Осы бақылаудың. Ал енді бақылауда әр жерде бірденке шикілік шығып тұрады. Ол шикіліктің барлығының артында жаңағы адамның өмірі тұрады. Оның болашағы тұрады. Ол сонысын бұзбау үшін саған сол
бүлдүргөн дүйнөсүн жарсына кип бирүү бар. Бәрине кип бермейди ул. Сонтан мен өзүмдө о жагынан сыйластык жагынан мен өзүм тазамын деп эсептейм. Я, тазамын. Жасыратыным жок. Даттайбайм. Мен мынаны дурус демедим. Мынаны кате истедим. Мынадан билдирдим. Бирденкени сүйтүп кеттим деп. Өтөр эр кадамды санап артка бармай, кишкене мынау акешем атам үйрөткөн бир тик жолдон таймай жүрөтүндөй солдой өзүмдү устап жүрүүгө тырыштым. И солай болгондо сыякты. Мен кейбирлер сыртына айтатын көрөт, Ошукбаев миллионер чыгар. Эсеп көрмөдүн 10 жылдан астам башкарды. Ой жокто жаак басып отурду ғой деп. Энди ким билет айта берсин энди. Солай болгондо жакшы чыгар. Сен бирок кедей десе жаак колун бермейди ғой. Казыр сондай заман болуп кетти. Мен бул өмүрүмө тәубешілік айтам.